Ал Ақтөбе көшелері Венецияға айналды. Себебі ерген қар суы толып тізеге дейін жеткен аймақта кешелі бері күн күрт жылынып кетті. Ал бүгін қар аралас шаңбыр жауып жағдайды одан әрі қиындатқан. Қаладағы ахуалды Жақсыбек Кемал жеткізеді. Қазір біз шаһардың орталық көшелерінің бірінде тұрмыз. Бұл жердің өзі көлге айналған. Көшенің келесі бетіне резеңке етіксіз өту мүмкін емес. Бүгін техниканың да жаяу жүргіншілердің де жүріп тұруы қиындады. Көлкіп тұрған көшелерде көлік кептелістері пайда болды. Қаланың шет аудандарында жағдай тіпті қиын. Бұл жер қала емес. Венеция, Ақтөбе емес. Су көп, адамдар қорланып жатыр. Аяғымыз су, мол аяқ киім су. Түнімен жауды жаңбыр. Мына кешіп келетірміз аяғымызбен. Шыны керек пе? Су я тартылып жатса, көрі қараймыз ғой енді. Былай қараймыз, былай қараймыз. Алынып жатыр ма екен? Су тартылып жатыр ма екен деп. Тартып жатқан жоқ. Жаңбыр жауып жатыр. Қазір қала бойынша 89 су сорғыш көлік жұмыс істеп жатыр. Оның 50-і қала орталығында, қалғаны тұрғындардың шақыртуы бойынша шеткері аудандарда жүр. Алайда жиналған қар суының көбеймесе азаятын түрі жоқ. Шамамен 2,5 мың кубтай су сорылды. Үлгермей атқан себебім жаңа ауа райына байланысты. Себебі жаңағы бір айтқан жерлерде, мысалы 1 сағаттың ішінде, жарты сағаттың көлемінде жаңағыдай су жиналып қалып жатыр. Төрт үй тұрамыз. Арғы бетке көтер Бұл Байғанин ауданындағы жағдай. Қарғын су қарауыл келді қопа ауылдарына кіріп жатыр. Дегенмен бүгін түстен кейін су деңгейі біраз түскен. Ал аудан орталығынан Оймауыт ауылына баратын жолдағы көпірді су шайып кетті. Салдарынан үш елді мекен қатынассыз қалды. Жауаптылар жөндеу жұмыстары судың беті қайтқасын істелетінін айтты. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе облысынан.